қыруар қаржыға шетелден сатып алған асыл тұқымды сиырларының дені өліп, 60 мың тонна ет экспортын орындай алмаған Ауыл шаруашылығы министрлігі тағы бір ауқымды бағдарламаны қолға алғалы отыр. Министрлік алдағы 10 жылда елдегі мал бағатын шаруашылықтардың санын 100 мыңға жеткізбекші. Бірақ жобасы керемет бағдарламаны мақалдатып сөз қайырған премьер-министрдің өзі күмәнмен қабылдады. Баяғыда совет үкіметінде сатып алғанбыз. Содан 10 жылдан кейін ол сиырлар ешкі болып кеткен. Ондайға біз жол бермейміз. Өмірзақ Шүкеев министр болып тағайындалғаннан кейін асыл тұқымды сиыр сатып алуға қатысты президенттің әзіл шынарлас ескертпесі еді. Ал бүгін премьер-министр 60 мың тонна етті экспорттаймыз деген бастаманың аяқсыз қалғанын еске салды. Жасыратын несі бар, жанұзақ би өліпті дегендей, кезінде біз осы 2010 жылы, 2016 жылы сыртқа 60 мың ірі қара мал етін экспортқа шығарамыз деп міндеттеме алған болатынбыз. Бірақ сол міндеттеме орындалмады. Жасыратын несі бар. 2011 жылы Оралда өткен Ресей мен Қазақстан жиынында 60 мыңға жеткіземіз деп міндеттеме алғанның бірі осы Шүкеев мырза еді. Сондықтан болса керек, Сағынтаев 2018-2027 жылдардағы етті мал шаруашылығын дамытуға бағытталған бағдарламаға қатысты күмәнін осылай жеткізген болатын. Өйткені ауыл шаруашылық министрі 10 жылда ірі қара малдың басын 15 миллионнан асырамыз, яғни 2 есеге көбейтеміз дегенді. Сол осы бағдарламаның аясында сол қазіргі 20 мың шаруашылық фермерлердің сон сандарын өсіру бағытталып отыр, 100 мыңға дейін. Бұл жоспар дәл осы айтылғанда жүзеге асса, ішкі нарықты қамтамасыз етіп, бұрын орындалмаған ет экспорты мәселесін де шешуге мүмкіндік беретін анық. Алайда Сағынтаевтың үмітінен күдігі басым сияқты. Аспандағы құсты ұятқа қалдыратын жердегі жем дейді. Сол себептен мына үлкен тапсырманы орындау барысында Мырзақ Естайұлы елбасының халықтың алдында тағы да ұятқа қалмайық, бақылау сізде. Сондай-ақ үкімет басшысы етті мал шаруашылығын дамытудың ұлттық стратегиясы деген атауды бағдарлама деп өзгерту керек деді. Өйткені Қазақстанда бір ғана ұлттық стратегия бар. Ол президенттің мәңгілік ел жобасы екенін ескертті. Және бұл бағдарламаны өзге өкілетті органдармен тағы бір пысықтауға кеңес берді. Бақтынұр Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана.